Борон бір заман бір айыу урманда тұрғай тұтып алды, ти. Тұқта әлі, үсінсі күн түлкі өрек тұтып алу менен мақтанғайны, мен да оға барып мақтанайым әлі, ти. Айыу тұрғайды тішләп, түлкі янына келді, ти. Түлкі оның тұрғай тішләп мақтанырға ойлап келуін әлі қайдан оқ хидіп тұрайын, ти. Түлкі, айыу, дұз. Капканың неме була? Тип хораны ти. Айыл тештерін қыса беріп кіне, «Турғай!» тені ти. Түлкі, «Айыл дұз, ішетмәйім. Бүгін тәш ақтап йоқлағайным, қолақтарым тонған. Жәбірек әйтсе» деген болды ти. «Турғай! Турғай!» Бірдегіне ішетмәйім шул. Ауызыңа хыл ұтлаған көк хөлейхің. Асығырақ әтәң не болады, айыл дұз? Айыл бұл юлы ауызын тултырып, «Турғай!» дегені ауызындағы турғай пыр етіп остыла кетті. Түлкі, «Ә, ішіттім, ішіттім, турғай деген екен» деген болды ти. Айыл, «Ишеттіуін, ишеттен, да бік тік тұрғайзы асыртың шыл», тип хоқранды ти. Шунан түлкі ақыл ұйыртмәксе болып, «Мәктәнә бөлмейхен, айыу дұз», тіне ти. «Дүрісін әтқанда, хин шыр алйот хиңа тұрғай деп әтмәйзға, әққыш түйірға керәкіні, шул сақта тіштірің да асылмаз, тұрғайзы асмаз іні». Once a bear caught a sparrow in the forest. Wait, he thinks. The other day the fox boasted that it had caught a duck. I'll brag to her too. He took the sparrow into the mouth and went to the fox. The fox immediately understood everything and asked first. Bear, what are you holding in your teeth? A sparrow, the bear answers through his teeth. I don't hear, buddy bear. I slept last night putting a stone under my ear and cannot hear now. Speak louder. A sparrow, kill me, I cannot hear. You speak as if your mouth is full of water. Why not you speak clearly and distinctly? The bear could not stand such torture, and he literally barked, A sparrow! It was all the sparrow needed. It burst out of the mouth of the predator and flew into the sky. And now I hear. The fox says, So you say, a sparrow. You hear, but it flew away. The bear said sadly. Then the fox began to teach him. Oh, bear, bear, you do not know how to brag. And to be honest, you're just stupid. If you have said a bird and not a sparrow, then you did not have to open your mouth. And your sparrow had not flown away. Как-то поймал медведь в лесу воробья. «Стой!» — думает. На медне лиса хвалилась тем, что утку поймала. Похвалюсь-ка я тоже перед ней. Взял он в пасти воробья и отправился к лисе. А та сразу все поняла и спрашивает первый. «Дружище, медведь, что это ты держишь в зубах?» «Воробья!» — отвечает сквозь зубы медведь. «Не слышу, дружище медведь, я нынче спала, положив под ухо камень, вот уши и заложила. Говори громче». «Воробья, воробья!» «Убей, не слышу, говоришь так, будто воду глотаешь. Что тебе стоит сказать ясно и внятно?» Не выдержал медведь такой пытки, рявкнул во всю пасть. «Воробья!» А птичке только того и надо было. Вырвалась она из пасти хищника и упорхнула в небо. «А, вот слышу!» — говорит лиса. «Значит, говоришь, воробья?» «Слышать-то слышишь, а он улетел».
— сокрушенно сказал медведь. Тогда лиса стала его поучать. «Эх, медведь, медведь, не умеешь ты хвастать. А если быть откровенным, ты просто глуп. Сказал бы птица, а не воробей, тогда и зубы не разжались бы, и воробей не улетел».